Темір тұлпарыңыздың мемлекеттік нөмірі абайсызда шаң басса да айыппұл арқалауыңыз бек мүмкін. Аймақтың қырағы сақшылары ондай заңбұзушылықтарды мүлт жібермейді. Әуелі ескертеді, ескертуді елемегендерге қомақты айыппұлды салып береді. Қазір ауылда да көлік көбейген, тәртіпте құбылып тұр. Мәселен, құланда болған түнгі рейдте бірер сәтте бірнеше заңбұзушылық тіркелді. Тәртіп сақшыларымен бірге жүрген Дәурен Доғдырбай көрген білгенін баяндасын. Тұрар Рысқұлов ауданы, орталық алаң. Әуелгі заң бұзушы Жібек жолы көшесінің бойында назарға ілікті. Себеп, УАЗ автокөлігінің мемлекеттік тіркеу нөмірін шаң басқан. Бірде бір цифр көрінбейді. Осыған байланысты сақшылар алдымен ауызша ескерту жасады. Дәл осы көше бойынан көп кідірмей Приора көзге түсті. Полиция қызметкерлері тоқтатып көрді. Саламатсыз ба, патрульдік полиция инспекторы. Полицияға лейтенант атады. Сізді тоқтату себебіміз, яғни қауіпсіздік белбеуін тақпай басқарғандығыңызды анықтап, сол үшін сізді тоқтаттық. Ол қауіпсіздік белбеуін қауіпсіз мақсатта тақпаған, осынау заң бұзушылық аясында әлгі азаматқа 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынуы тиіс еді. Бірақ ол бір құқық бұзушылықты бір жылда қайта қайталап жасаған үшін 34.500 теңгені мемлекет бюджетіне аударады. Ауди 100 темір тұлпарын тізгіндеген азаматта заңсыз әрекетке бой алдырған. Ол да қауіпсіздік белбеуін тақпаған үшін 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл арқалады. Менің сізді тоқтату себебіміз, яғни қауіпсіздік белбеуін тақпай автокөлікті басқарғандығыңыз анықталғаннан кейін, содан кейін сізді тоқтатып тұрмын. Келесі заңсыз әрекет аудан орталығында орын алды. Лада Гранта жүргізушісі қауіпсіздік белбеуін тақпағанмен қоймай, көлік құралын айдауға арналған сақтандыру полисінің жоқтығы анықталды. Сол себепті көлік айыптұраққа қойылды. Тұрасқұл ауданы бойынша 5 айда бізде қазіргі таңда былтыр 2022 жылы 74 қылмыс, биыл 2023 жылы 54 қылмыс, 26% төмендеп қылмыстың оң динамикасын қалыптастырып отырмыз. Дәурен Доғдырбай, Нұрлан Оспаналы, Айқын ақпарат.